сатып алғанбыз. Редуктор чулайтын. Шешсек мынандай жағдай болып жатыр. Ішіне опилка салып чуын басқан түрлері. Алаяқтыққа барған ғой. Құдай осындайлардан сақтасын. Іртік болып. Нәжіске ұқсайды, нәжіске. Мынау енді сұмдық қой енді. Бүйтіп мәшіне сатпай қойыңдар бауырлар. Басты бір іші жеңілдеп отқан шығар. Іші қатып қалған мұны. Іші жүрмейді. Бұны шалмағанда кімнің шалғырады деп ойлаймын де. Қалай? Әдемі түсіп жатыр ма? Мына бақсы осымен батыстан келіп Қарағандыға барып келді ше. Жақсы мәшін екен бұл. Ақтөбеден келіп Қарқаралыға барып қайттым. Редуктордың май ауыспаған, бірақ опилка ғана. Опилка салып тастаған оны. Шулаған ғоны, содан алғанда опилканы. Жақсылап тұрып салған. Не, сатып алған мәшиненің жағдайы мынандай. Редуктор чулайтын. Бірнеше опилка салынған ғоны. Таза бірнеше опилка салынған. Осындайдан абай болыңдар жігіттер.